Еліміздің жер байлығын зерттеу ісінде жаңа тәсілдер пайдалану керек. Өйткені елбасы Қазақстан 2050 стратегиясында еліміздің геологиялық барлау саласы әлемдік нарыққа енуі тиіс деген міндет қойған болатын. Осыған орай еліміздің инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешев бастаған топ өкілдері Қарағанды облысына барып, елбасы жолдауындағы тапсырмалардың орындалу барысын талқылады. Аймақтағы геология және металлургия салаларының дамуымен танысып, облыс тұрғындарымен сұхбаттасып қайтты. Еліміздің геология саласы бұрынғы кеңес кезіндегі жүйелі зерттеулерден кейін біраз бәсеңсіп, қазіргі заманауи талаптарға жауап бере алмай тұрғаны жасырын емес. Сондықтан бүгінде саланы дамытуға барынша назар аударылып жатыр. Мысалы, бір жыл тұралап тұрған Жезқазғандағы мыс қорыту зауыты қайтадан іске қосылды. Енді мұнда ай сайын 8 мың тоннадан астам катодты мыс өндіріледі. Ал Жезқазған, Сәтбаев қалалары мен Ұлытау ауданын әлеуметтік экономикалық жағынан дамытудың кешенді жоспары аясында аймақта геологиялық барлау жұмыстар басталған. Бұл шараға бюджеттен 25 миллиард теңге қаржы бөлінген. Балқаш өңірінде 20 мың шаршы метрде іздеу барлау жұмыстарын жүргізеді. Оған бастапқы біздің болжалап отырғанымыз терең зерттеу. Космостан зерттеу, айры геофизикалық зерттеулер, оған біздер жағы самолеттерді, вертолеттерді, тік ұшақтарды алып келдік. Олар қазір жұмыстарды бастап жатыр. Теміртаудағы металлургия комбинатына ат басын бұрған инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешев бастаған топ кәсіпорын мамандарымен сұхбаттасты. Келесі жылы 55 жылдығын тойлайтын алып өндірісте қала тұрғындарының басым бөлігі қызмет етеді. Еліміздің жыл сайын алға басып, әлемдік технологиялық үдерістерге ілесуі комбинаттың заманауи техникамен жабдықталуына жол ашты. Осылайша өндіріс көлемі артып отыр. Біздің өнім өткен жылмен салыстырғанда 24% артып отыр. Бұл ол нәтиже үкіметтің компаниямызға көрсеткен қолдауының арқасында. Келер жылы комбинат биік жетістіктерге жетіп, өнім көрсеткіші тағы 5% жоғарылайды деп ойлаймын. Аймаққа жасалған іссапар барысында қала тұрғындарымен, шағын және орта бизнес өкілдерімен арнайы кездесу өтті. Елбасы жолдауындағы негізгі бағыттар талқыланып, облыс дамуына серпін беретін жобалар сараланды. Айнұр Ақылбайқызы, Сайлау Игіліков, Әсет Асайынов, Қарағанды облысынан.